Солтүстік Қазақстан жоғары медицина колледжінде ашық есік күні өтті. Шараға Петропавлдың 500-ден астам мектеп оқушысы қатысты. Болашақ талапкерлерімен кездескен медицина колледжінің студенттері ақыл кеңестерімен бөлісіп, білім ордасына оқуға шақырды. Солтүстік Қазақстан жоғары медицина колледжінде 1300-ге жуық студент білім алады. Олардың 360-ы мемлекеттік грант бойынша тегін оқиды. Полина Ягодина екінші курс студенті. Болашақта білікті медицина қызметкері болсам деген арманы бар. Все преподаватели очень интересно преподносят материал. Мұғалімдер сабақты жақсы түсіндіреді. Сондықтан кез келген жаңа тақырыпты жеңіл әрі тез ұғып аламыз. Аурухана, емханаларда тәжірибеден өтеміз. Ол жақта да бізді жылы қарсы алады. Облыстағы медицина қызметкерлерінің барлығы тәжірибелі мамандар деп айталамын. Бұл колледжде болашақ медбикелер, фельдшерлер мен лаборанттар, фармацевтер мен стоматологтар білім алады. Солтүстік Қазақстан медицина колледжі 90 жыл ішінде 22 мыңнан астам маман даярлап шығарған. Колледжде мемлекеттік грант негізінде және ақылы түрде де оқуға болады. Оқу ақысы жылына 350-380 мың теңге. 2023-2024 учебный год мы планируем. 2023-2024 оқу жылдарында мемлекеттік тапсырыс бойынша 9-11 сынып негізінде мемлекеттік грантқа медбикелерді қабылдау жоспарда бар. Сондай-ақ емдеу ісі мамандығына мемлекеттік тапсырыс бойынша және оқу ақысы толық өтелетін фармация мамандығына да талапкерлерді шақырамыз. Медицина колледжіне оқуға түскен кезде аттестаттағы орташа бал есепке алынады. Сондай-ақ психометриялық сынақтан да өту керек. Талапкерлер құжаттарды маусымның 20-сынан бастап Егов.кз электронды үкімет порталында немесе колледжде тапсыра алады. Жансая Қайыпова, Аделя Кушекова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.